Сәлеметсіздер ме, достар? Бізге жазылды және де бір ғана лайк түймесін басуды ұмытпаңыздар. 60 жастағы ер адамға жасанды жүрек салынды. Алматыда алғаш рет жасанды жүрек имплантациясы жасалды. Механикалық жүректің ерекшелігі науқастың тамыры соқпайды. Ғаппар Қалиев кейінгі 20 жылдан бері жүрек функциясын жетіспеушілігін мазалаған. Сәтті жасалған отадан кейін науқастың жағдайы жақсара бастады, деп хабарлайды Алматы телеарнасы. Қазақстанда ұлттық ғылыми кардиохирургия орталығы базасында жүректің механикалық қолдау бағдарламасы жүзеге асырылып келеді. Бізді тамашалауды жалғастырыңыз.